Алматы облысы Панфилов ауданы Жаркент қаласы Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектеп. Бастауыш сынып мұғалімі Карбозова Айнұр Қалиқызы. Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы 3 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыру. Бүгінгі сабақта 3 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыруды үйренесіңдер. Балалар, алдымен жұмыстың ережесімен келісіп алайық. Сабақта бір-бірімізді сыйлаймыз, тыңдаймыз, уақытты үнемдейміз, нақты дәл жауап береміз. Сабақта өзіміздің шапшаңдығымызды, тапқырлығымызды көрсетеміз. Сабаққа жақсы қатысып, жақсы баға аламыз. Балалар, бірінші есепке назар аударамыз. Экранда көрсетілген балаларды 3-3-тен топтастырсақ, неше топ көріп тұрмыз? 5 топ көріп тұрмыз. Барлығы неше бала? Барлық баланың санын табу үшін балалар 3-3-ті 5-ке көбейтеміз. Яғни 3 пен 5-тің көбейтіндісі 15-ке тең екен. Енді балалар, көбейту амалына кері амал бөлуді қарастырайық. Барлық балаларды 3-3-тен топтастырсақ 5 топ болады. Яғни балалар 15 пен 3-тің көбейтіндісі 5-ке тең екен. Кестеге қара. 3 санына көбейту және бөлу кестесін құрастыруды жалғастырып, әр бағанды толықтыр. 3-ке 3-ті көбейту дегеніміз балалар, 3-ке өзінің алдындағы 2-ні көбейтіп, 3-ті қосамыз. Яғни 3-ке 3-ті көбейту дегеніміз 9, 3-ке 4-ті көбейту дегеніміз 12, 3-ке 5-ті көбейту дегеніміз 15. Ары қарай балалар, кестені өздерін құрастырып көріңдер. Балалар, сендердің құрастырған кестелерің менің құрастырған кестемен сәйкес келеді деп ойлаймын. Өзімізді тексерейік. Жарайсыңдар. Балалар, құрастырған кестелерің дұрыс болса, өзімізді бағалайық. Егер сендердің құрастырған кестелерің дұрыс болса, 2 бас бармағымызды жоғары көтереміз. Егер кестелеріңде қате болса, 1 бас бармағымызды жоғары көтереміз. Есепті шығар. 3-ші есептің А нұсқасына назар аударамыз. Сырым эстафеталық жарыста әр жүгірген сайын 3 топтан әкеледі. Егер ол 4, 5, 6, 9 рет жүгірсе, онда неше топ әкеледі? Балалар, есепті дескрипторға қарап шығарамыз. Шығарған есебімізді енді тексеріп көрейік. Сендер де осылай шығарды деп ойлаймын. Балалар, тапсырманы дұрыс орындасаңдар, 2 бас бармағымызды жоғары көтереміз. Егер тапсырмада қателессеңдер, 1 бас бармағымызды жоғары көтеріп, өзімізді бағалайық. 4-ші мысалға назар аударайық. 3 пен 9-дың көбейтіндісі 27-ге тең. 5 пен 3-тің көбейтіндісі 15-ке тең. Яғни балалар 27 15-тен артық екен. 3 пен 2-нің көбейтіндісі 6-ға тең. 3 пен 4-тің көбейтіндісі 12-ге тең. Бұл жерде 6 12-ден кем екен. Балалар, дескрипторға қарап, өздерің есепті ары қарай жалғастырып шығарыңдар. Балалар, сабақты түсінгенімізді бас бармақ тәсілі арқылы бағалайық. Егер барлығын түсіндім десеңіздер, бас бармақтарыңызды жоғары көтересіздер. Енді түсініп келемін десеңіздер, суреттегідей көрсетесіздер. Түсінбедім десеңіздер, бас бармағымызды төмен түсіреміз. Рахмет. Балалар, енді үйге тапсырма. Үйге оқулығымыздағы номер 4-ші есепті шығарамыз. Назарларыңызға рахмет. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.